Ассаламу алейкум, қазақ елі эфирде. Арқа ақпарат тізгінде Оразғали Амангелдіұлы, сұрды дырмада Оксана Течка, алдымен аңдатпа. Өңір башысы жұмыс сапарымен Ұзынкөл ауданына барды. Жергілікті тұрғындармен кездесіп, шешімін таппаған мәселелерді талқылады. Ерекше қажеттілігі бар балалар үшін қолайлы жағдай жасау, мүгедек балалардың оқуға жұмсалған шығындарды өтеу үшін әлеуметтік көмек қарастырылған. Қолайлы эпизодиялық жағдайды қамтамасыз ету, облыстық ветеринария басқармасының мамандары жоспарлы профилактикалық егу жұмысы жайында есеп берді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министрді қабылдады. Әлихан Смайылов президентке еліміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы мен 2023 жылға арналған республикалық бюджет жөнінде есеп берді. Оның айтуынша, биыл елдің жалпы ішкі өнімінің өсімі 4%, ал мұнай бағасы барреліне 85 доллар болады деп болжалланып отыр. Бұдан бөлек премьер шағын және моноқалаларды дамытып, ауыл ел бесігі жобасын іске асыруға, елді мекендерді газбен, жылумен қамтуға, сондай-ақ әскерді жаңғыртуға қосымша қаражат бөлу көзделіп отырған айтты. Ал президент осы шаруалардың іске асуын және бюджеттің уақытылы игерілуін қатаң бақылауда ұстауды тапсырды. Ертең Астанада ақшының мемлекетті қатшысы Энтони Блинкеннің қатысуымен Орталық Азия өкілдерінің сыртқы істері министрлігінің кездесу өтеді. S5-1 форматында өтетін жиында Орталық Азия елдерінің ақшпен экономика, энергетика және қоршаған орта салаларында ынтымақтастықты одан әрі дамыту, сондай-ақ терроризм мен күрес мәселелерін талқылау жоспарланған. АКШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкеннің Қазақстанға алғашқы ресми сапары өтеді. Астанада болу кезінде мемлекет қатшыны президент Қасым-Жомарт Тоқаев қабылдап және Қазақстан премьер-министрдің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді мен келіссөздер өткізіледі. Бүгін үгіт-насихат науқанының 10-шы күні. Парламент мәжілісі мен мәслихаттар сайлауына түсетін кандидаттар арасында саяси дода күн жақындаған саяси бәсекелестік арта түсті. Аманат партиясының сайлауалды штаб өкілдері Абай облысындағы сайлаушылармен кездесті. Саяси ұйым төрағасы Ерлан Қошанов номер 35-ші бағыттағы автобусқа отырып қала тұрғындарымен сөйлесті. Жұрт жол жөндеу, әлеуметтік нысандар салу сынды өзекті проблемаларын көтерді. Бұдан соң автобус паркіне барып, жолаушылар тасымалы мәселесін талқылады. Президенттің реформаларынан халық үлкен үміт күтеді. Соны іске асыратын кім ол? Осы билікте жүрген азаматтар, одан кейін осы біз партиялар. Бәріміз де сол қоғамды өзгертуге, қоғамдағы жақсы өзгерістерге ықпал жасауға еңбек жасап жатырмыз. Петропавл қаласында жергілікті этномәдени бірлестіктердің қатысуымен ауыл әлемінің жүз тілінде фестиваль өтті. Әртүрлі ұлт пен ұлыс өкілдері төл өнерін көрсетіп, ауыл сөзін тақтаға ана тілінде жазды. Ұлтаралық қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған шараға ауыл партиясы ұйытқы болды. Кандидаттар қала тұрғындарымен кездесіп, сайлауалды үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Біздің ел Қазақстан елі, біздің туған жеріміздің осындай тату-тәтті өмір сүріп жатқан халықтардың достығын көрсету мақсатында осындай шара ұйымдастырылды. Алда келе жатқан алғыс айту мерекесі барлығымызға қайырлы құтты болсын. Республика партиясы өкілдері Қызылорда облысында, сайлауалды штаб өкілдері ең әуелі Шиелі ауданына барды. Халықпен кездесіп, партияның негізгі тұғырнамасы таныстырылды. Саяси науқанның маңызы жайында сөз қозға барынша халықты толғандырған мәселелер жай талқыланды. 100-ге тарта адам жиналған басқосуда кәсіпкерлік, денсаулық сақтау, тұрғын үй, әлеуметтік көмек алу, жерге қатысты тақырыптар көтерілді. Партия жетекшілері талап-тілектерді тыңдап, өз ұсыныстарын айтты. Кейін аудан маңындағы ірі шаруа қожалығына ат басын бұрып, егін шаруашылығына қатысты мәселелермен танысты. Қазақстан халық партиясының өкілдері солтүстік Қазақстан облысында 2-1 кездесу өткізді. Кандидаттар алдымен Петропавл қаласының іргесіндегі ауыл шаруашылық кешенінде болды. Кәсіпорын сүтті бағыттағы ірі қара өсіруге дағдыланған. Үгіт-насихат тобы жұмысшылармен кездесіп, партияның сайлауалды бағдарламасын таныстырды. Одан кейін облыс орталығындағы трансформатор зауытына барды. Қазақстан халық партиясының өкілдерімен жұмысшылар арасында ашық диалог болып, өз сайлауалды бағдарламамызды таныстырдық. Негізі түрлі саланың өкілдерімен кездесу өткізілуде. Алдағы күндері медицина, шағын және орта бизнес, басқа да еңбек ұжымдарын қамтитын боламыз. Байтақ жасылдар партиясының төрағасы Елордада өткен Кюкушин Будакай каратэден жарысты тамашалады. Жарыс басталмас бұрын спортшылармен және олардың бапкерлерімен кездесті. Тілдесу барысында салауатты өмір салтын қалыптастыру, қоршаған орта мен экология мәселелеріне қатысты әңгіме өрбітті. Өз кезегінде партия басшысы саяси құрылым тұғырнамасының негізгі бағыттарына тоқталды. Алдағы науқанның маңыздылығын түсіндірді. Спорт ең бірінші денсаулықтың кепілі. Бізді жастарды спортқа
бақтау талпындыру ең басты мәселе. Ақжол партиясының кандидаттары Тараз шаһарына барды. Жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, сайлауалды бағдарламасын таныстырды. Партия өкілдері алдымен аяқ киім өндіретін зауытқа барып, еңбек ұжымымен пікір алмасты. Бұлғар аяқ киім жасайтын мамандар қордаланған мәселелерін ашық айтты. Сонда аяқ кандидаттар жергілікті халықпен кездесіп, партияның бағдарламасын жете түсіндірді. Кешілердің екі жағы бар. Біріншіден, әрине, өзіміздің саяси бағдарламамызды өзіміз атқарған жұмысымыз туралы хабар беріп отырмыз. Екі штат тарапынан кәсіпорындардың проблемаларды және де оларға қажетті, не дейміз, бастамаларды талқылап жатырмыз. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының мүшелері әлеуметтік желдегі үгіт-насихат жұмыстарын жалғастырып жатыр. Олар бүгін Инстаграм және Фейсбуктегі ресми парақшаларында тікелей эфирге қосылды. Оқырмандар жолдаған әрбір сауалға жауап беріп, ұсыныстарын тыңдады. Саяси ұйым төрағасы Асхат Рахымжановтың айтуынша, штаб өкілдері өзекті деген сұрақтарды қағазға түртіп отырды. Елімізде 19 миллионға жуық халық болса, әрбірінің өз проблемасы бар. Әрқайсысы біздің парақшада өткізілетін эфирге кіріп, тікелей сауалын жолдауға мүмкіндік алады. Сондықтан қазір әлеуметтік желілерге аса мән беріп, онда белсенді дилік танытып жатырмыз. Облыс әкімінің іссапары жалғасуда. Бұл жолы Құмар Ақсақалов Ұзынкөл ауданына Ряжское ауылының тұрғындарымен кездесті. Өңір басшысы жергілікті жұртшылықтың көкейіндегі сұрақтарға жауап беріп, бірқатар нысандарды аралады. Әлеуметтік, медициналық мекемелерге де бас сұқты. Толығырақ тілші бейнематериалында. Өнер басшысы Құмар Ақсақалов Ұзынкөл ауданына сапарын аудандық ауруханадан бастады. Мекеме халыққа жоғары деңгейдегі медициналық көмек көрсетеді. Қызмет көрсету сапасы да жоғары. Қазір мұнда 30-дан аса білікті дәрігерлер жұмыс істейді. Алдағы уақытта жөндеу жұмыстары жоспарланып, ғимаратты қалыпқа келтіру көзделіп отыр. Еден мен шатыр ауыстырылып, заманауи техникалармен де жабдықталады. Облыс әкімі аурухана барлық медициналық қызметті қамту керек екендігін жеткізді. Халыққа сапалы медициналық қызмет көрсету басты міндет. Жыл сайын оның спектрі кеңейіп, тұрғындар барлық медициналық қызметті ем-дом шараларын ауданда алу керек. Егер де осыған дейін олар қалаға қатынаса, енді ондай қажеттілік болмауы тиіс. Бір сөзбен, аурухана қызметтері халықтың тұрғылықты мекен жайына жақын болуы дұрыс. Құмар Ақсақалов ауданның жай күйімен танысып, кабинеттер мен палаталарды да аралады. Емделушілердің наразылығын байқамаған ол медицина қызметкерлерінің біліктіліктеріне тағы бір мәрте көз жеткізді. Еш наразылығым жоқ. Өтінішімді орындап, жағдайымды жасап жатыр. Денсаулығымда дәрігерлердің бақылауында. Аурухана тағамы да жақсы. Денсаулығым жақсарып қалды. Мейірбикелерге алғысым шексіз. Сапар барысында Құмар Ақсақалов Ряжское ауылының тұрғындарымен де кездесті. Елді мекен аудан орталығынан 2-3 шақырым жерде орналасқан. Тұрғындар өңір басшысына өзекті сауалдарын жолдап, өтініштерін де жеткізді. Ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне қолдау, медицина ұйымдарын жөндеу мәселелері де көтерілді. Цифрлық технологияларда қалыс қалған жоқ. Ауыл тұрғыны Анастасия ауылдағы интернет жылдамдығы сын көтермейді дейді. Ауылда интернет жылдамдығы нашар, телефон байланыста сын көтермейді. Бұл мақсатта қандай шаралар қолға алынып жатыр? Да, действительно, здесь у нас есть сотовая связь 2G, 3G. Иә, ауылда интернет мәселесі өзекті. 2-3G желісі ұстайды. Тұрғындардың көбісі байланыс жылдамдығын арттыру үшін ретрансляторларды іске қосқан. Ол әр үйде бар. Оларды алып тастасақ, интернет жылдамдығы артады. Обаған ауылындағы тәжірибе бұрын тиімділігін көрсетті. Алдағы уақытта бюджеттен қаражат қарастырылатын болады. Облыс әкімі жақын арада 4G байланысы қойылатынын жеткізген болатын. Кездесу барысында жаңа май зауытының құрылысына қатысты сұрақтар да көтерілді. Тұрғындардың сөзінше жаңа нысанның бой көтеруі жұмыс орындарының құрылуына мүмкіндік беріп, халықтың арасында жұмыссыздық деңгейінің алдын алмақ. Сондай ақ сүтті тауарлы және сүт өңдеу фермасын салуда жоспарланып отыр. Оның құрылысына тек жеке серіктестіктер ғана емес, коммерциялық ұйымдар да қызығушылық танытуда. Сапар соңында облыс әкімі аудан ақсақалдарымен кездесіп, елді мекеннің тыныс тіршілігі мен жай күйін де талқылады. Жанар Ержанова, Руслан Жабаев, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Ерекше қажеттілігі бар балалар үшін қолжетімді білім беру мемлекеттің басты басымдықтарының бірі болып табылады. Мұндай білім беру мүмкіндігі шектеулі балалардың денсаулығында және олардың ерекше білім алу қажеттіліктерін ескеріледі. Оқу бағдарламасын игеру үшін тең мүмкіндіктерді қамтамасыз етуді көздейді. Толығырақ тілші тарқатсын. Қолданыстағы заңнама ерекше қажеттілігі бар балаларды және үйде мүгедектігі бар балаларды тегін оқыту құқығын бекітеді.
Үйде оқитын бала білім беру процесінің толыққанды қатысушысы болып қала береді және барлық академиялық құқықтарды пайдаланады. Соответствии с решением Костанайского городского маслихата. Қалалық маслихаттың 2021 жылғы 1 қарашадағы нөмірі 62-ші кемтар балаларды үйде оқытуға жұмсаған шығындарын өтеу тәртібі мен мөлшерін айқындау туралы шешіміне сәйкес Қостанай қаласында жеке оқу жоспары бойынша мүгедек балалар қатарынан Қостанай қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мүгедектігі бар балалар үйде оқытуға жұмсаған шығындарын өтеу бойынша әлеуметтік көмек көрсетеді. Мемлекет тарапынан үйде оқитын мүгедектігі бар балаларға толық мемлекеттік қамсыздандырудағы мүгедек балалардың оқуға жұмсалған шығындарды өтеу үшін әлеуметтік көмек қарастырылған. Әлеуметтік көмекті төлеу өтініш берушінің тұрғылықты жері бойынша жүзеге асырылады. Мүгедектігі бар балаларды оқытуға жұмсалған шығындар ата-аналар өтініш берген күннен бастап ай сайын жүргізілетін болады. Төлем оқу жылы ішінде отбасының табысына қарамастан 8 айлық есептік көрсеткіш, яғни 27600 теңге мөлшерінде өтеледі. Феврале 22 года отделом было инициировано внесение изменений в решение маслихата. 2022 жылғы ақпанда бөлім 3 айлық есептік көрсеткіштен 2022 жылғы жағдай бойынша 9189 теңгені құраса, 8 айлық есептік көрсеткішке дейін, яғни 2022 жылғы жағдай бойынша 24504 теңге төлем мөлшерін ұлғайту бөлігінде мәслихат шешіміне өзгеріс енгізуге бастамашылық етті. Осылайша 2022 жылғы мамырдан бастап қазіргі уақытқа дейін отбасының табысын есептемегенде 8 есептік айлық көрсеткіш, яғни 27600 теңгені құрайды. Көрсетілген қызметті алушылар тікелей бөлім мамандарына жүгінген кезде толық кеңес өткізіледі. Сондай-ақ, өтініш білдірген азаматтарға қолайлы болу үшін бөлімде өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары ұйымдастырылған. Сонда көрсетілетін қызметті алушы электронды үкімет порталы арқылы өтініш бере алады. Өңірде қанша арнайы қызметті талап ететін бала бар. Қызмет алу көрсеткіші өткен жылдармен салыстырғанда көбейгені байқалады. Ол әрине қаладағы халық санының көбеюімен байланысты. Тағы бір айтарлық жайт, өтінішті электронды түрде беруге болады дедіңіз. Ол қалай жүзеге асады? Заявитель при обращении за услугой должен предъявить или использовать следующие документы. Өтініш беруші қызмет сұраған кезде мынадай құжаттарды ұсынуы тиіс. Жеке басын куәландыратын құжат, баланың туу туралы куәлігі, неке қию туралы куәлік, балаға қорғаншылық берілуді растайтын құжат немесе туу туралы акт жазбасынан бала асырап алу туралы мәліметтер, тұрақты тұрғылықты жері бойынша тіркелгенін растайтын құжат, мүгедектігі бар баланы үйде оқыту фактісін растайтын оқу орнынан анықтама және мүгедектігі туралы анықтама. Осы көмекті көрсетуге бөлінген сома ағымдағы жылға 43,14 миллион теңгені құрайды. Ағымдағы жылы наурыздың біріне төлем 9,18 миллион теңгені құрады. Рахат Сейтхан, Руслан Жабаев, Қостанай, телеарнасы. Қолайлы эпизодиялық жағдайды қамтамасыз ету және профилактикалық шараларды ұйымдастыру. 2022 жылдың көрсеткішіне сәйкес облыс бойынша бруцеллезді жұқтыру саны 0,20% құрады. Сонымен қоса 147 карантиндік шаралардың арқасында 7 түрлі аурудың таралуын алдын алған. Шілде айынан қараша айы аралығында ірі қара және ұсақ малдарға ревакцинация шаралары жасалды. Нәтижесінде облыста 2 миллионнан астам мал басына екпе салынған. Жалпы мал ауруының індетімен күресу 2015 жылы қолға алынғандықтан өңірде асқыну байқалмайды дейді мамандар. С учетом ревакцинации против ящура. Айта кету керек, облыстың ветеринариялық қызметтерімен бір жыл сайынғы жоспарлы профилактикалық егу нәтижесінде бұрын тіркелген жануарлар мен құстардың аса қауіпті жұқпалы ауруларының жағдайы тұрақтанды. Ірі қара малдың ісік ауруы, жоғары патогенді құс тұмауы, ауыз қуысы аурулары тез таралғыш келеді негізінде. 2022 жылдың соңғы 5 айында аусыл ауруына қарсы екпе 2,403,376 мал басына салынған болатын. Облыста ірі қара малдың бруцеллезі бойынша қолайсыз нүктелерде азайып келеді. Мәселен, 2021 жылы 23 қолайсыз пункте жүргізілсе, 2022 жылы 13 пункте сауықтыру жұмыстары ұйымдастырылған. Сонымен қоса ауыл шаруашылық ірі қалы малдарының көшірілу саны 76 мыңды құрайды, ал 21 мыңы ұсақ мал. Аталған көшіру процесі республика аумағында ғана орын алып отыр. Облыстағы тағы бір мәселе технологиялық жабдықтардың ескіруі және тозуы. На 23-й год объявлены государственные закупки. Қостанай облысына басқа елдерден, соның ішінде Литва, Эстония, Дания, Чехия, Татарстан және Ресей Федерациясының Владимир облысынан әкелінген 1090 бас ірі қара мал мен жылқы әкелінді.
Жағу пештері қондырғыларының тозғанын, сонымен қатар ауылдық округтерде мал қорымдарының жоқтығын ескере отырып, ағымдағы жылы облыс әкімі Құмар Ақсақалов биологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында Жангелді ауданының үлгісіне сәйкес әкімдіктерге кемінде 4 мал қорымын салуды тапсырды. Бұл мәселе өңір басшысының бақылауында болады. Әлия Құлтанова, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы. Былтыр Қостанай облысында оңтүстік аймақтардан 800-ден аса адам қоныс аударған. Олардың бәрі халықтың қоныстануы мен еңбек нарығын реттеуге арналған мемлекеттік бағдарламаға қатысушылар. Қоныс аударушыларға әлеуметтік қаржылай қолдау көрсетіледі. Әйтсе де келген жеріне тұрақтамай қайтадан кері көшіп жатқандар да бар. Себебі неде? Дәуренбек Әбдібектің репортажы. Қостанайдың аясыз әсер етіп жатқан жоқ па? Жоқ. Шымкентте жүргенде жүрмін ғой. Сәкен Ділдайып Сарыкөл ауданындағы Соналы ауылына Түркістан облысынан 4 ай бұрын көшіп келді. 6 баласы бар. Өзі көктем туа маусымдық жұмысқа шығам дейді. Одан әрі грант алып, жылжай ашуды жоспарлайды. Ал жұбайы Жұмагүлдің ұзақ жыл сандық түбінде жатқан дипломы осында кәдеге асты. Ауыл емханасына медбике боп орналасты. Ешқандай қиналған жоқпын. Суығына да қиналған жоқпын. Адамдарменен араласуға да қиналған жоқпын. Енді жұмыста қанша уақыт мен үйде отырғаным үшін жұмыстан сәл қиналам, бірақ оған да жәрдем беріп отқан адамдар бар. Соналда қазір оңтүстіктен қоныс аударған 3 отбасы тұрып жатыр. Бәрі де көп балалы, баспанамен жұмыспен қамтылған, тиісті жәрдемақыларын толық алған. Программамен оларға грант алып берейін деп едім. Биыл біреуі швейный цех ашам дейді, анау не теплица қоям дейді, тағы біреуі. Ондай адамдар біз көмектесеміз, көмек береміз. Былтыр Қостанай облысына 304 қандас пен 808 қоныс аударушы келген. Олардың көш шығыны толық мемлекеттің мойнында. Мұның сыртында отбасының әр мүшесіне 15-тен 30 айлық есептік көрсеткішке дейін демеу қаржы берілген. Биыл тағы 1023 адамға квота бөлініп отыр. Көшіп келген отбасы сол қоныстанған жерінде 5 жыл тұруға міндетті. Бұл келісім бұзылса, алған көмектің бәрін мемлекетке қайтарады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қостанай телеарнасы. Қостанайда жазасын өтеушілер туыстарымен кездесуге мүмкіндік алды. Бұл мақсатта нөмірі 40-шы қауіпсіздік барынша төмен мекемесінде ашық есік күні ұйымдастырылды. Аталмыш іс-шараға 20-дан астам отбасы қатысқан. Мекеменің тыныс-тіршілігімен сотталғандардың тұрмыстық жағдайымен тілшіміз де танысып қайтты. Мекеме алаңында өтіп жатқан іс-шараға жазасын өтеп жатқандар да, олармен жүздесуге келген туысқандары да қуаныштарын жасырмады. Юрий Новоросюк қарақшылық шабуыл үшін 4 жылға бас бостандығынан айырылған. Жазасын өтеу мерзімі жақындап қалыпты. Қазіргі таңда еңбекпен қамтылып жұмыста істейді. Ұйымдастырылған шараның арқасында отбасымен кездесіп, сағынышын басқанын айтады. 2019 жылы бас бостандығымнан айырылдым. Бұл мекемеге өткен жылдың мамыр айында ауысқан болатынмын. Барлық жағдай жасалған деп толыққанды айталам. Қызметкерлер де түсіністікпен қарайды. Қалаға шығып, тігін фабрикаларының бірінде тігінші болып жұмыс істеймін. Өзімнің 3 балам бар. Осындай іс-шаралардың арқасында жүздесіп, қуанып қаламыз. Бүгін кездесуге қызым мен жұбайым келіп отыр. Осындай мүмкіндік үшін алғысымыз шексіз. Вера Калинина үшін бүгін ерекше күндердің бірі. Мекемеге қызымен бірге келіпті. Бірнеше айдың ішінде жолдасымен 4 кездесу ұйымдастырылғанын айтады. Мұндай кездесулер біз үшін маңызды. Жолдасыма балаларды жиі алып келіп тұруға тырысамын. Осыған дейін 2 баламды алып келгем. Бұл жолы қызымызбен кездестірдім. Осыған дейін басқа мекемеде жазасын өтеген. Жақында осы жаққа ауыстым. Бар жағдай жасалғаны қуантады. Номері 40-шы мекеме бұрын қоныс колониясы деген атаумен белгілі болса, қазір бұл қауіпсіздігі төмен мекеме деп аталады. Қазір мұнда 200-ге жуық сотталушы бар. Олардың басым бөлігі батыс, шығыс облыстарынан келіп жазасын өтеуде. Тіпті оңтүстіктен де ауысқандар бар дейді Олжас Бекмағамбетов. 8 жылдан аса жұмыс істеп келе жатқан қызметкер мекемеде тұрақты жағдай қалыптасқанын айтады. Из этих 200 у нас здесь отбывает наказание 12 осужденных женщин. Мекемеде жазасын өтеп жатқандардың 12-сі әйел адамдар, қалғандары ерлер. Біздің басты мақсатымыз оларды жұмыспен қамтып, қоғамға бейімдеу. Бұл мақсатта жұмыспен қамту орталығымен тығыз байланыстамыз. Бос жұмыс орны жәрмеңкесіне жиі қатысып тұрады. Басым бөлігі жеке кәсіпорындарда, фабрикалар мен зауыттарда жұмыс істейді. Қазір сотталушылар 100% еңбекпен қамтылған. Жазасын өтеушілер үшін 8 сағаттық ұйқы қалыптасқан. 6-да ұйқыдан тұрады. Кейін жұмыстарына барып, тірліктермен айналысады.
Мекемеде жазасын өтеп жатқандар үшін бос уақыттарын тиімді өткізу үшін де барлық жағдай жасалған. Кітапхана, спорттық алан, жаттығулар бөлмесі барлығы бар. Олардың қауіпсіздігі үшін медициналық бөлме де жасақталған. Сотталғандар асханадағы тағамның дәмді екендігін де айтады. Әр күнге әртүрлі мәзір әзірлейміз, дейді Евгений Петров. Ол бұрын ауыл шаруашылығын өндірушілердің бірі болып жұмыс істеген. Алайда жазатайым жағдайдан кейін темір тордың арғы жағына түскен. Кейін қауіпсіздігі барынша төмен мекеме не ауысы баспашы болып жұмысқа орналасқан. Устроился, работаю поваром. 2026 жылға дейін жазамды өтеймін. Бала кезден тамақ істеуге жақын болғандықтан аспашы болып жұмысқа орналастым. Дүйсенбіден жексенбіге дейін әр түрлі мәзір ұсынамыз. Сорпа, жармалар, көкөністер мен жеміс жидектер. Қатан мәзірді ұстанатындар үшін де арнайы дайындаймыз. Номер 40-шы қауіпсіздігі барынша төмен мекемесінде ашық есік күні жылына 2-3 рет ұйымдастырылады. Мұндай шаралар жазасын өтеушілерге оларды сыртта күтетін жандардың бар екендігін ұғындыруға мүмкіндік береді, дейді қызметкерлер. Жанна Режанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Патрульдік полиция қызметкерлері Данияр Асылхан өзінің серіктесі Азамат Ерсеевпен бірге жолдан шығып кеткен көлік жүргізушілеріне көмектесті. Олар құтқару операциясы үшін жол қызметтерінің жұмысын ұйымдастырып қана қоймай, жолдағы қарды өздері күрекпен тазартты. Қостанай Әулекөл Сұрған автожолының 187 шақырымында қарсы қозғалыс жолына шығып кеткен көлікпен соқтығысу салдарынан КамАЗ жүргізушісі жолдың жегіне шығып кетті. Тіркемесі бар ауыр техника Ресей Федерациясынан Қарағанды облысына жүк апара жатқан. Жүк көлігі жол жегіне терең түсіп кеткендіктен өздігінен шыға алмады. Құтқару операциясы бір тәуліктен астам уақыт алды. Сондай-ақ полицейлер Қойбағар ауылының маңында апатқа ұшыраған Toyota Alphard көлігін күйветтен шығаруға көмектесті. Облыста жастар лигасы спорттық ойындар сайысы биылда өз жалғасын табуда. Әуесқой ойыншылар арасында бастау алған бұл жоба әрі қарай жалғасын таппақ. Ол шағын және футбол, сонымен қатар волейбол, баскетбол бойынша жобаның бірден бір ерекшелігі жылдан жылға жалғасын табуда, дейді ұйымдастырушылар. Дәстүрге айналған бұл жобаның басталғанына биыл бір жыл. Ендігі кезекте спортшылар суперкубыққа таласпақ. Спорттық дода студенттер мен жұмыспен қамтылған жастардың арасында өрбіді. Сегодня у нас проходит игра за суперкубок. Елімізде жастар санатына кіретіндердің жасы 29-дан 35-ке дейін ұзартылды. Жарысқа тек қана әуесқой командалар қатысады. Бүгінгі қатысушылар алдыңғы жылы бірінші, екінші орын алғандар. Осыған орай олар суперкубыққа бақ сынаспақ. Алдыңғы жылы бұл жобаға 300 адам қатысып, жүлде қоры 1 миллион 800 теңгені құраған. Ағымдағы жылы жүлде қоры әлі белгісіз. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жастар арасында спортты насихаттай отыра, жастарды салауатты өмір салтын сақтауға баулу керек. 2022 жылы жастар лигасына қатысушы командалар саны 30-ға жуық болған. Ағымдағы жылы олардың санын көбейту мақсатта бар, дейді. Қызбел волейбол командасының капитаны Асланды алдыңғы жылы қатысып, командасы бірінші орынға ие болған. Ал суперкубікті биыл намыс командасы қанжығасына байлаған. Дайындық жақсы. Өткен жас лигада бірінші орын алдық, біз чемпион болдық Қызбел командасы. Осы жолда сайыс жақсы өтіп жатыр. Ұйымдастырушыларға барлығына рахмет көп-көп. Жас лига жалғасын таба берсін, осы әр жыл сайын мықты деңгейде өте берінеді деп. Нұршат Бердібаев баскетбол спортымен айналысып келе жатқанына 2 жылдай болды. Осы уақыт аралығында көптеген жарыстардан жүлделі орынға ие болған. Бүгінгі сайысқа командасымен қызу дайындықпен келгенін айтады. Жалпы турнир жоғары деңгейде өтуде, ұйымдастырушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жастарды қолдау мақсатында осындай шаралар көп болғанын қалаймыз. Ал командаларға келетін болсақ, тын дайындықпен келгені байқалады. Жарыс қорытындысы бойынша спорт түрлерінен жүлдеге іліккен командалар диплом және ақшалай сыйлықтармен марапатталады. Сонымен қатар спорт түрлерінен үздік қақпашы, үздік қорғаушы, үздік ойыншы, үздік жетекші және тағы басқа номинация иелеріне дипломдар мен сыйлықтар табысталатын болады. Шерхан Нұрханұлы, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Арқа ақпарат өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше.